қазақ халқының дәстүрлі қолөнерлерінің бірі ол жүнді өңдеу. Ең алдымен қой жүнін алып, май мен шайырдан тазарту үшін сода немесе ұнтақ қосып жуамыз. Кейін жақсылап таза суда шаямыз. Дымқыл жүннен су оңай ағу үшін тегіс жерге қойып кептіреміз. Жуылған жүнді таяқпен сабау арқылы оны оңай бөлінетін өсімдік сорынан және басқа да бөгде қоспалардан тазартамыз. Келесі жүнді жақсылап тараймыз. Ал енді жүнді жақсылап тарап алғаннан кейін иіру процесіне кірісуге болады. Бүгін біз жүнді иіру үшін ұршықты қолданамыз. Осы кезде жүн ұршыққа бос оралу үшін қолға аз мөлшерде жүнді алып иіреміз. Соңында иірілген жіптен шұлық, қолғап сияқты әртүрлі бұйымдарды тоқиды. Осының барлығы таза қолдан жасалған өнім болып саналады.